Урматтуу Москва шаарындагы мекендештери, сиздер үчүн чайхана Фрунзе 24 саат бою кызмат көрсөтөт. Кыргызстандын бардык улуттук тамактары жана калямдын бардык түрлөрү болгону 300 рубльдан. Келип эс алып кетиңиздер. Саламатсыздарбы урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы урматтуу элдик кабар каналынын көрүүчүлөрү. Атамбаевдин адилетсиз бийлигинин алдында камалып кеткен Садыр Жапаровду азыркы президент Сооронбай Жээнбековго чыгарып бериңиз деп жаштар ар дайым айтып келе жатабыз. Айта беребиз, айтыштан тажабайбыз дагы. Бирок тилекке каршы жаштардын үнү бийликке жеткен жок. Ошондуктан Кыргызстандын аталары, апалары дагы Садыр Жапаровду чыгарып бериңиз деп президентке кайрылуу жасады эле алдыдагы мөөнөттөрдө биз сиздерге ошол видео топтумдорду коюп беребиз. Балким президентке ушул ата апалардын сөздөрү жетип калар деген ниеттер менен. Урматтуу Сооронбай Жээнбеков, эмне үчүн Садыр Жапаровду актабай келе жатасыздар? Садыр Жапаров эмне күнө кылды эле? Анда эмне үчүн ошол кыргыздарды тоногон, кыргыздарды кыйнап өлтүрүп жүргөн каракчы вор Батыкаевди жакшынакай кылып чыгарып койдуңар? Албетте, биз сизге айтып жаткан жерибиз жок. Сиз кылдыңыз муну деп. Атамбаев кылды, макул. Бирок жашоонун адилетсиздиги жөнүндө сөз болуп жатат. Садыр Жапаров кыргыздарга эмне чыккынчылык кылды эле? Жерди сатты беле, же элди сатты беле, же бир адамды өлтүрдү беле? Эмне үчүн ал кишини мынчалык кыйын күндөргө салып жатасыздар? Чыгарып бергиле, менин улум ак, менин улум таза деп байкуш атасы, апасы ыйлап жүрүп каза болуп калышты. Жакынкы күндөрү эле баласын да жоготуп алды. Ар бир адамдын башына ушундай жаман иштер келет. Урматтуу Сооронбай Жээнбеков, урматтуу президент, азыр сизде бийлик бар, сизде авторитет бар. Колуңуздан бардык нерсе келип турганда адилеттүү чечим чыгарып, Садыр Жапаровду актап берсеңиз, тарыхта аппак болгон атыңыз калат, адилеттүү президент болгон деп. Эгерде Атамбаевдин жолун жолдоп, Садыр Жапаровду дагы эле чыгарбай келип, ошентип чыгарбай бийликтен кеткен болсоңуз, сиздин жүзүңүздө кара дак калат. Ошондуктан Садыр Жапаровду бошотуп беришиңизди кыргыз эли жалпы суранып калат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, мен телевизордон ушу Садыр Жапаровду Казакстандан өтүп келе атканда ысын телевизордо көргөнмүн. Көрүп ушунчалык жама зээнип кейген да, баласын дагы аябай сабашып токмоктошкон, өзүн дагы ушу адам жама боорун орой турган болгон. Ушуну жөн эле ак жерден ушинтип атабы, чыгарып ушуну камактан чыгарып бериңиздерди суранабыз да. Ушуну эмнеге камалып атат билбейм да. Ушу эгерде ушул Садыр Жапаровду бошотуп берсеңиз, сизге ишенүүбүз дагы, элдин баардыгыбыздын ишенүүбүз тереңдейт эле да. Садыр Жапаровдун эки депутат үч жолку шайланды депутаттыкка. Ушул бийлик эле куугунтукка алып, ушуну бекер эле каралап камап жатат азыр. Ушуну бир адилетчилик кылып, чындыкты айтып бошотуп берүүңүздү биз суранабыз. Эгер ушуну бийлик ушундай кылып эме кылганын, куугунтукка алып камаганы коомчулукка иш кылды эле белгилүү болуп турат азыр. Эми жамандыкка барбай эле ушуну жакшылыкча эле бошотуп берсеңиз, беришиңизди суранабыз. Эгер сиз ушул Садыр Жапаровду адилеттүү түрдө бошотуп берсеңиз, эгер кыргыз элинин дагы ушу сизге ишеними жогорулап, президент биз төбөбүзгө көтөрүп алчу президент болот элебиз деп. Урматтуу президент, сага биз кайрыларыбыздын себеби Садыр Жапаровду мыйзамсыз камап койгон мурунку бийлик. Ушуну чыгарып беришини биз суранабыз, жалпы эл суранып атат. Ошону чыгарып бергениңде элдин ишенимине тереңдетти. Мына президент эле Сооронбай Шарипович. Сооронбай Шарипович өтө ишенимге кирип, дагы күчтүү президент болушуңу тилектешмин. Журтум, абалкынды сурасам
атағы дайын қылымға. Ақ қалпақ қырғыз елелік, анда біз кімнен кемелік? Қалқылдап жатқан тетігі Қытай жұртқа теңелік. Бүгін күнді сұрасам, бүк түші өліп кем болдық. Кені бізге ей болбой, келгендерге жем болдық. Егемендік алғаны етек жеңін ұзарбай, ел кен құштай ұчалбай, Айкөлден қалған қайран ел Абукеге басынды. Оып кетіп арғасыз орысқа кіріп шашылдым. Көркін қалбай байырқы, өбөштүргө жем болдым. Қанаты барат жайылып, қатар ұшқан құш елек, қазақ жұрттан кем болдым. Өсіп барат күнігі, өз туғаным дечелек, өзбекке қайдан тең болдым. Атаңдың көрі дүние, маасы жоқты менсініп, көлөс шығат тұрбайбы. Манас жоқты арманай көбөс шығат тұрбайбы. Құрманбек асқар ажы олор, құдым көбөш болышты. Қан таладай талашып, қаныңды мұқтап сұрышты. Қаратып тұрып өзіңді, қақшасаң ұқпай сөзіңді, қайран жерін қарқыра қазаққа беріп қойышты. Құмынан алтын құйылған, құм төрді талап тойышты. Үзеңгі қоғышың үзілді, үлдіріп көзің сүзілді. Еңгіредің қайран ел, епте албай күшінді. Ойланып көрсек қапырай, ордың он біреу шықпады, оң жорушы түшінді. Айнып кете жаздадың, араққа салып күшінді. Құрманбекті қуалап айдасаң да асқарды, арманда бірок жүремін, құзғын шоқып отырған құм түріңі күйемін. Елге тибейт жарығы, емінесіне сүйемін. Айланайым бұғым тұр, алты қылым қассын деп, атпай жұртым қор болбой, аманат жаным бақсын деп, ай көл манас қалтырған ата мұрасын кенеле. Айдасаң кетпей айланған, арқар жүрген төреле, арыстан бек қалығыл, аптала ұрдап бітпеген, айдыңы артық жереле. Құмынан алтын қойылып, құлжасы жүрші чуырып, арқара баққан дайрасы, ат чабын жерге ұғылып. Бір көрген адам кете албай, айланып келчі бұрылып, қарағайы тіреліп, қатарлаш шұрқат меңелік, көңілін көкке серпілчі, көркіні көзді жіберіп. Алтынына қызығып, ай түнеген құм төрді Абыке көбөш жайлады. Қарасан көңіл тойғызған қасиет ұрқы қалмады. Бүркіт жетпес асқасы гүлініп шықты далдалы. Бұлағын аққан өчірді, мөңгісін бұзып көчірді. Аңқайып тұрбай қырғызым, ашсаң бола көзіңді. Түрілей ойып жатпайғы, олтырып алып төшіңді. Қайышып кетет қауырған, қалқып жатқан қайран то, қалбай тоқшы шекілді. Құлпынып жатшығым төрің, құлжасы қачып құр болды, құварып өңі сұр болды, қарағай қалбай чар болды, қайсы бірін айтасын, қараған жандар маң болды. Қазғанына жараша, қазықтай алтын артпады, қайберін жүрші жеріңді Канадалық таптады, қатырып жатат бұлар деп, қалқыңдан шыққан көбөштер қайраларды мақтады. Кімге айтасын мұңылды? Құлжаң төрден құлды, сиянет төгіп жіберіп бұлғап тұрат суынды, қазірдегі аралаш қачырды көлден құынды, ұқтабай тұрат қан тебіз, ұң қошылған жұғынды, көрміксен болбай қырғызым, көтер жібейік туынды. Көріні көр қобилік қаршы чықты еліне қолын салдық бұжойындай Канада ұн түрдігі алтын жатқан кеніне қазал баса тим қойышпай кендерін қасса тұшман қожық салған шенгелін көріп тұрып ұн төгіліп мөңгерін арқар құлжа өлгенін бейтің ойбой жалтанып бұлғын шыққан аңтарып көк жалды салып түрмегі көр қолы жүректан салып қорқытуменен қош толды әделет сақтай тос тұрды ақмақтар қылды қиянат үшіні қылып тос қолды тос қолды параға қолым малынған партаға беті жамынған қолқоға алтын тығылып қоқжат билік садырдан садырдан қырғызды көрген жанындай қиылды жатат бағынбай уытын құру емес сұлу жұрт ұлың бар екен ұлың бар екен ұлың бар екен садырдай садырдай садырдай
болмас экен деп кырылып. Арқар менен кулжас эмес бир улуп. Алтындаса шунчуктөрдөй кыргыздан. Ажо баштап коргоп жүрөт жылуулук. Өчүрө албай төрткө айланган жалынды. Камай албай кыргыз эли барыңды. Билдим ойбой жалданып, бұлым чыққан аңдарып, көк жалды салып, түрмөгө көрқолу жүрек таң салып. Санаға салбай қалқымды, сақтаймыз деген алтынды, салышты қамап түрмөгө садырың менен қамчыңды. Параға қолым алынған, пардаға бетей жамынған, қолқоға алтын тығылып, қорқшат бейлік садырдан, садырдан. Кыйноодо жатат багынбай, уучуң бир эмес улуу журт, улуң бар экен, улуң бар экен, улуң бар экен садырда.